Бүгінде денсаулық сақтау саласындағы ең үлкен күрделі мәселелердің бірі трансплантология. Ағза ауыстыруға мұқтаж жандардың қарасы жыл санап өсіп келеді. Елімізде бүйрегі сыр беретіндер алғашқы орында, екінші кезекте жүрек, одан соң бауыр мен ұйқы безін алмастырғысы келетіндер тізімді жалғастырады. Өзектісі сол, сырқаты дендеп, салысуға кеткен науқастар үшін донор табу қиынның қиыны. Оны шешудің тиімді жолы мәйіттік донор дейді ақхалаттылар. Алайда ел арасында бұл ұғымға қасаң қарайтындар көп. Мәселенің түйткілді түйіні қандай? Шариғатта рұқсат етілген бе? Аурухана аралап, науқастармен тілдесіп қайтқан әріптесіміз Райхан Шәлбекқызы тарқатсын. Қазақстанда бүгінгі таңда 8000-ға жуық адам өмірлік маңызы бар органдарды ауыстыруға мұқтаж. Сын сағатта бұл жандардың барлығы күту парағында кезекте тұр. Күн сайын, сағат сайын, минут сайын медициналық орталықтардан қоңырау күтеді. Бұл Тараз қалалық көпбейінді аурухана ішінен ашылған гемодиализ бөлімшесі. Мұнда қос бүйрек істен шыққан науқастар аптасына 3 күннен диализ алады. Ол дегеніңіз бүйрек қызметінің істен шығуына орай жасанды жолмен бүйрек қызметін жасау. Иә, бүгінгі таңда бұл орталықта осындай аппаратқа таңылған 400-ге жуық науқас бар. Ал күту парақшасы бойынша өңірде 120 науқас әртүрлі донорлық органдардың кезегінде тұр. Оның ішінде бүйрек органына ересек 100 адам, 11 бала, 3 науқас бауыр, 4 науқас жүрек органын ауыстыруға үмітті. Басқа себептермен авария, инсульт, қандай да бір оқыс жағдайларда ми өлімі болатын науқастардың көптеп түсетіндігіне байланысты. Біз сондай кадаврлық донорларды біздің Тараз қаласы 2016, 2017, 2018 жылы біз облыстық ауруханадан 4 кадаврлық донор бердік. Ол 16 адамның өмірін сақтап қалды, ұзартты, өмір сыйлады былайша айтқанда. Сондықтан бұл біздің медицина үшін, жалпы біздің халқымыз үшін керек дүние деп білем. Алайда тұрғындардың 73% мәйітті донор болуға келіспейді екен. Адам денесі өзімен бірге жерленуі керек деген ұстанымда. Көпшілік солай дегенмен ағзаға сұраныс бәрібір жоғары. Ауыр дертпен күресіп жатқандар өмір сүргісі келеді. Ал бұған шариғатта рұқсат етілген бе? Бір дене мүшесін беретін болса, онда ол бір адамның тірі қалуына себепкер болса сол арқылы, онда ол бүкіл адамның тірі қалуына себепкер болғанмен тең болады. Жалпы шариғатымыз бұл нәрсені құптайды. Әсіресе дүниеден өткен кісілер болатын болса, ол кісілер өзінің өсиетін айтып кетуіне болады жақындарына. Созылмалы сырқаттың сергелдеңіне түскен жанның бірі Бақытжан Өтегенов. Небар 31 жасында осындай халге түсемін деп еш ойламағанда, жыл бұрын жағдайы күрт төмендеп, жедел жәрдеммен осында жедел жеткізілген. Тексере келе аққалатылар қос бүйрегінің бірдей семіп істен шыққанын жеткізіпті. Ауру басталған кезде тамаққа тәбет болмайды. Не ішсеңізде құсасыз. Қара судың өзі сіңбей қалады ғой. Денсаулықтың қадірін білу үшін адам өз-өзін күту керек екен біріншіден. Енді біз ауыр жұмыста жүрдік. Дүние деп артынан басқа түскен кезде бір дүние де керек емес та. Дертті жеңудің бір ғана жолы бар, ол бүйрегін ауыстыру. Алғашында Бақытжанға туысқандары бүйрегін бермек болып тексерткен, еш сәйкес келмепті. Тек анасыныкі ғана жарайтын болып шыққан. Алайда анамның денсаулығы операцияға жарамайды дейді жігіт ағасы. Ендігі бар үміті кадаверлік донорда ғана. Мәйіттік донор ұстаумен өмірге деген көзқарас кішкене болсын қуантады. Бір адам өмірін сыйлап атса. Адам баласы қайтыс болғаннан кейін мәйіттегі сау ағзаны мұқтаж адамға ауыстыру арқылы, яғни трансплантация жылдан аман алып қалу үрдісі біздің елге де ақырындап кіріп келеді. Бұл донорлық деп аталады. Кейбіреулер науқас жанға жаңа өмір сыйлауға келісімін беріп жатса, мұндай жағдайға түбегейлі қарсы болатындар да бар. Айта кетсек, кадаверлік донор болу үшін 18 жастан асқан және одан үлкен, миының өлгені расталған болуы шарт. Ағзалары мен тіні реципиентке транспланттау үшін адам қайтыс болғаннан кейін донор болуы мүмкін. Оған туысқандары міндетті түрде рұқсат етуі керек. Барлығы заң шеңберінде жүргізілуі тиіс. Райхан Шәлбекқызы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.